Мы заняли деньги в пределах суммы 3 300 000. 3 300 000 теңгені бір кәсіпкерден қарызға алдық. Қаржыны 110 отбасының әрғайсына 30 000 теңгеден үлестірдік. Осы 30 000 теңгеге олар пәтер жалдайды. Ылғи көп балалы отбасылар. Бұл 30 000 теңгеге қазір құрқылтайда ұясын жалға бермейді. Бастарына үс түсіп көрмегендері мұны бәлкім білмес. Ал бір түнде баспаналарынан айрылған қараша халық комиссия мүшелері кеңселерде қағаздан бас көтер алмай жатқанда өздерін жамалдай тұруға мәжбүр. Бізге 30 000 көмек берді. Квартирге барын үйлеріне саламыз басылық болсын, бармаңдар деп. Сол келсек енді үйді кіре алмадық. Енді Айгүл дегенмен көршім бар, Валияда таниды, ойылдық. Кеп сарайын ашып бер, паналайын, мына 30 000 алып келдім деп. Көршім ауру табасың деді. Онда пеш жоқ, онда жаңағы ешқандай свет жоқ. Затыңды қой да. Басқа жер үйінің үстіне отырды. Махамбет кезіп-кезіп жүрдім. Махамбетке айтты, біз 30 000 бермейміз, 35-40 сұраймыз. Махамбет өзі айтты соны. Сосын мен қалаға қарай беттей алмай қалдым. Квартира 40-45 сұрап тұр уже. Мысалы мына жүргіншілерде бүтін жер, тек қана общагтарда 25 сұрап тұр. Біздер 40-қа таптық. 40-қа таптық. Сонда тұрып жатырмыз. Махамбет ауылының Нобай Ырғыз ауданынан көшіп келгендер бір-бірімен таныс, туыс, бір-біріне қол ұшын созайын десе, өздерінің де оңып тұрған шамалы. Құлап жатқан үйде тұрғындарын тумалар едік, ағайындар. Соның жағдайларын білейін деп келгенмін. Келсем өздері жоқ екен, қызы больницада, ауыратын қызы бар. Екі баласы, ер баласы, бірақтан олар разнорабочий, әр жерде жұмыс істейді. Өзі тоже пенсияда. Енді үйлерінің сиқы мынау саманнан салынған үй ғой, қиналып тұр, қиналып жүр. Кеше 31 берген 30 000 да қиындау болып тұр. Енді жалдауға келмейді дейді, 40-45 сұрап тұр деп жаңа келсем мына көршілер айтып тұр ғой. Келсем мына көршілері қарап жүр екен үйді. Қиындау енді жағдайлары. Үлкен былай бойжетіп қалған қыз еді, бірақ ол ауру больницада жатыр. Өте қиын болып тұр. Кішкене көмектесіп, көмек қолын созсаңыздар. Кеше халық көмектесті, 40-шы мектепте болды. Халық төгіп салды, жақсы болды. Саман кірпіштен соғылған үйлер ылғалдан бірте-бірте жерге кіріп барады. Әне-міне шатырлары ортасына түскелі тұр. Ал есік терезесі алқам-салқам болып тұрған баспаналардан ұрығары қолдарына іліккен алып кетіп жатқан көрінеді. Бұл менің көршім тапсырып кеткен маған. Күніне екі кіресін ұйымда қарап қой деп. Бұл үйде де ұрлық болды. Бұл қазір өзін естіп ұрлық болды дегенді. Үйім тоналып кетті деп. Сол енді тағы қарап келейін деп. Шашып тастаған үйін үшін. Туысының үйін ұрылардан қорып жүрген Күлпара Пірімжарованың өз лашығы да жарамсыз. Менің жағдайым жоқ тұр ғой. Есігімнің алдына кетіп тұрмын, газды мен кіргізе алмадым. От жағып отырдым, көмір сатып алып, ағаш сатып алып. Сол пешім құлап қалып жатыр ғой енді. Енді мен жағдайым болса, газды кіргізбеймін неге? Тақалып тұрған газды кіргізбеймін неге мен? Енді мен далада қалдырмаймыз деп келген адам. Далада қалмайсыздар, далада ешкімді қалдырмаймыз деп. Қайдан білейін енді? Сенем бірақ қалдырмайма деп, бірақ жаздың ортасы болып білмеймін. Комиссия әлі жетпеген үйлер қаншама, ал Күлпара Пірімжарованың үйіне мобильдік жұмыс тобы келіп кеткен. Қарап-қарап, бірі үйге күрделі жөндеу жүргізу қажет депті. Күлпара Пірімжарова болса, үйінің адам тұруға жарамсыз деп танылғанын қалайды. Міне мына үйдің түрі суға кетті, құлап жатыр міне. Енді қалай күн көретінімізді білмейміз. Бұны салатын біздің жағдайымыз жоқ. Өзіміз шаққа салып 20-30 жыл жүрді осы көргендерін. Валентина Аталиева да үйін жөндеуге емес, қайта тұрғызуға көмек сұрайды. Саман кірпіштер ылғалды сіңіріп алған, үйдің іргетасы жерге кіріп кеткен, ал қабырғалары төменгі жағынан бастап үгітіліп жатыр. Ауыл бұға отырға өлмейді, ойтым, көмік, өкмет көмік бөлсе түгел бөлсін. Коридор құлаған жерге ғана өлмейді, түгел есептеп түгел бөлсін. Міне. Болды ғой, мені ажақ ұжы, мені үңгіліп атыр. Міне осы жарды арғайпсы, жалпағынан кетіп атыр ұжы. Арғы, үйдің сұрты да осылай, үйдің ішінде осылай міне. Көктемгі су тасқын аяқталды, су тоғандардан басқа төніп тұрған қауіп жоқ. По результатам сәуірдің 15-16 күндері күш алған су тасқыны басылды. Қазір барлық су қоймалары қалыпты режимде жұмыс жасап тұр. Облыстық қалалық әкімдіктерде топан судан зардап шеккендерге көмек көрсету мақсатында комиссия құрылды. Қазір барлық шығындар есептелуде. Инженерлік инфрақұрылым қалыпқа келтіріледі. Қоршаған ортаға келтірілген залал жойылады. Қызыл судың зардабын көргендердің қайғайсына айтқызсаң да қайырды қарапайым халықтан көрдік дейді. Олардың еріктілерге көрші облыстардан жеткен қала тұрғындарынан жиналған гуманитарлық көмектерге алғысы шексіз. Енді жанашыр билік қандай шешім қабылдайды деп күтіп отыр. Айман Болатқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.